Сәлем достар, бүгін сіздермен Қазақ Тренд каналы. Бүгін мен сіздерге актив сим-картадан қалай 500 бонус алуға болатыны туралы айтып беретін боламын. Бастамас бұрын каналға подписаться басып, лайк қойып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Келесі видеода не туралы білгілеріңіз келеді, сол туралы комментарий жазып кетсеңіздер, мен келесі видеомды соған байланысты түсіретін боламын. Демек, бастадық. Актив сим-картадан бонус алу үшін алдымен біз жұлдызша 555, мен сізге бірінші бонусымды тексеріп өтейін. Единицам бар ма, жоқ па? Мен алдын алмағам, соны көрсетіп өтейін алдымен сіздерге. Актив сим-картадан жіберейін. Міне, SMS күттіңіз дейді, қабылданды, SMS күтіңіз дейді. Қазір SMS келсін. Міне, SMS келді. Баланс, актив баланстан менде теңгерім 4 теңге 67 тиын бар екен. Трафик қалдығы, сізде бонус жоқ деп тұр. Міне, менде бонус жоқ. Енді оны қалай алуға болады? Жұлдызша 555, жұлдызша 1 решетканы басып жібереміз актив сим-картадан. Бұны жіберсеңіздер, сіздерде осы бонусқа алатын смарт бонус деген бағдарлама бар, сол бонус қосылады. Қазір сообщение келеді. Бұл сообщение келгеннен кейін тағы бір пармен бар, сол пармені терсеңіздер, сіздерде 500 бонус қосылатын болады, сіздерге 500 единица беретін болады. Оның жарамдылық мерзімі 7 күн. Сіздер ол бонуспен қалағандарыңызша жұмсатуыңызға болады, қаласаңыздар интернет қосыңыздар, қаласаңыздар сөйлесіңіздер. Сол бонустың есебінен кететін болады. Сіздердің шотыңыздағы единицаларыңызға тиіспей, сол бонустан кететін болады. Оның бір пайдалы жағы осы. Бұл бонусты қашан қосуға болады? Әр айдың, әр айда. Мысалы үшін, мен бұл ай алатын болсаңыздар, бұл айда сізге тек бір рет береді. Келесі айда, қазір ақпан айы болатын болса, февраль ма? Февральдан кейін уже март айында. Март айында маған тағы береді. Март айында ғана ала аламын. Бір айдың ішінде тек бір рет қана беріледі. Міне, менде қосылды деп тұр уже. Мен оны қосу үшін 555 нөл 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 несін теруім керек, пармен теруім керек. Жұлдызша 555, жұлдызша нөл нөл решетканы басып жібереміз. Актив сим-картадан міндетті түрде. Міне, сіздің сұрағыңыз өңделуде дейді. Қазір хабарлама келсін. Хабарламаны күте тұр. Иә, міне достар, біздің хабарламамыз келді. Мен сізге қазір кіріп оқып көрсетемін. Міне, құрметті абонент, смарт бағдарламасы аясында бонустарға қол жетті дейді. Енді мен сіздерге қазір өзімнің бонусымды тексеріп көрсететін боламын. Жұлдызша 111, жұлдызша 3 решетканы басып жіберемін актив сим-картадан. Міне, қабылданды, SMS-ті күтіңіз дейді. Қазір хабарлама келсін. Хабарлама келгеннен кейін маған бонус берді ме, жоқ па, сол туралы білетін болсақ, міне, сообщение келді. Көріп тұрғаныңыздай 4-7, міне, тариф қалды. 500 желідегі бонустық бірлік. Уже менде 500 единица бар. Осы 500 бонуспен мен қалағанша істете беремін. Жарамдылық мерзімі негізінен 7 күн дейді, бірақ мен өзім одан көп қолданған кездерім де болған. 7 күннен асып кеткен кезде менде единица тұратын, осы бонус тұра береді, тұратын уақыт еді, тұра беретін еді. Демек, бұл осылай бонус алуға болады екен. Каналға жазылыңыздар, подписаться басыңыздар, лайк қалдырыңыздар, комментарий басып кетің, комментарий жазып кетіңіздер. Және қасындағы подписацияны басқан кейін қасында шығатын қоңыраушаны басып кетіңіздер. Келесі видеоны жіберіп алмас үшін. Келесі кездескенше сау болыңыздар, ағайындар.